Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы шегіртке мен құмырсқа. 63-ші бет. Мақсаты кейіпкердің іс-әрекетін бағалауды үйрену, етістіктің өткен шақ формасымен танысу. Сегодня мы научимся оценивать действия героев по прочитанному тексту и пройдем прошедшее время глаголом. Бүгінгі өтетін жаңа сөздер: сауықшыл, любитель веселья, мұңды, грустный, өлеңшіл, любящий петь. Қайталайық. Сауықшыл, мұңды, өлеңшіл. Жақсы. Балалар, на суретке қараймыз. Ребята, посмотрите на картинку и предположите, о чем мы будем сейчас читать. Я думаю, вы мыслите правильно. Сегодня будем читать басню Крылова «Стрекоза и муравей». Ребята, эту басню на казахский язык перевел поэт Абай Құнанбаев. Ендеше мысалды оқиық. Ертеде шырылдауық шегіртке болыпты. Ол өте сауықшыл әрі жалқау екен. Жаз бойы көңілді өмір сүріпті. Ән айтыпты, би билепті. Ол жапырақты тамақ қылады, көрпе етіп жамылады. Үй ретінде пайдаланады. Осылайша өтіп күз келеді. Сауықшыл шегіртке ештеңе ойламапты. Жаз, күз кетті, одан соң қыс келеді. Шегіртке қатты тоңыпты, қарны ашыпты. Ол құмырсқадан көмек сұрайды. Қарағым, жылытшы, тамақ берші деп жалынады. Құмырсқа сонда: неге жазда тамақ жинамадың? Неге жазда жұмыс істемедің? Неге жазда үй салмадың? Деп ренжиді. Ребята, еще раз прочитайте басню на казахском, потом на русском языке и обратите внимание на выделенные глаголы. Келесі 6-шы тапсырма: сұрақтарға жауап бер. В этом задании вам нужно будет ответить на вопросы по данному образцу. Шегіртке жазда не істепті? Что делала стрекоза летом? Шегіртке жазда би билепті, ән айтыпты. Стрекоза летом пела и танцевала. Енді сұрақтар. Шегіртке күз түскенде не істепті? Что делала стрекоза осенью? Шегіртке қыс түскенде не істепті? Что делала стрекоза зимой? Мәтіннің соңын болжап көр. Попробуй предположить оконцовку басни. Ответы на эти вопросы вы отправляете голосовым сообщением учителю. Келесі есте сақта, яғни грамматика. Ребята, как я ранее говорила, мы сегодня будем проходить глаголы давно в прошедшем времени. То есть, чтобы в казахском языке сказать действие в прошедшем времени, нужно к корню глагола, который в первой графе, добавить суффиксы либо «ып», «эп», либо «п», потом личное окончание в зависимости от лица. Давайте вспомним с вами личное окончание. То есть, если мен, сен, сіз, ол. То есть, нам нужно будет к корню глагола, допустим, к слову бару, корень будет бар, нужно добавить суффиксы «ып», «барып», если мен, барып, «пын». Переводится: я, оказывается, сходила. Дальше: сен жалыныпсың. То есть, оказывается, ты умолял. Сіз сұрапсыз. Оказывается, вы спросили. И ол көріпті. Оказывается, он видел. Ребята, вы, наверное, заметили, что при переводе на русский язык мы добавляем слово «оказывается». Почему? Потому что эти глаголы неочевидные, то есть
Говорящий в его достоверности не уверен. Келесі бірге оқиық. Бару барыпты, сұрау сұрапты, билеу билепті, оқу оқыпты. Ребята, обратите внимание, при прибавлении суффиксов к неопределенной форме глагола буква «у» выпадает. Бару будет барыпты. Запомните это. Енді тапсырманы орындам. Вам нужно будет выполнить задание по этому правилу. То есть к этим глаголам, эти глаголы образовать в прошедшем времени. То есть добавить суффиксы «ып», и окончание третьего лица. То есть вы образуете его в третьем лице. Мысалы, айту, айтыпты. Это задание письменное, выполняйте в тетради. Келесі 7-ші тапсырма сөйлемдердің қайсысы дұрыс, не бұрыс екенін айт. Вам нужно будет прочитать эти предложения, перевести и выяснить, какие из них правильные, а какие неправильные. Если предложение правильное, вы рядом со словом «дұрыс» ставите галочку. Если неправильное, то галочку ставите возле слова «бұрыс». Енді сабағымыз аяқталды. Сау болыңыз.